Я yeah, мәжіліс және маслихат депутаттарын сайлауы 19-шы наурызда өтеді саяси аламанды бақылайтын 111 қалқаралық байқаушы тіркеуден өтті бұл туралы орталық сайлау комиссиясы хабарлады ол 14 шет мемлекет пен үш халықаралық ұйымның өкілдері сыртқы істер министрлігі тағы 2 шет мемлекеттен және үш халықаралық ұйымнан 52 байқаушының аккредиттен өткізу бойынша ұсыныс берген